құрметті студент жастар бүгінгі сіздермен өтетұғын темамыз бухгалтерия исабаты бұл темада біз төмендегі сауалдарға тоқтап өтеміз исабаттың мәні самахеті исабаттың түрлері құрамы һәм оған қолданылатын талапар қойылатын таап үшінші маластырылған финанстық исабатлар кейінгісі <tös> <st plein> финансық иааттың түсіндіру хаты сауал <tös> финансылық исабаттың ұсыну һәм оны жариялау енді жаңа редакциядағы бухгалтериялы есап хақындағы нызамға тикарланып бұрын бізде мәселен бұрын айтатын едік бізде финансыық исабаттың бес формасы яғни бірінші форма бұл бухгалтерия балансы екінші форма финанс ақында исабат үшінші форма тикар құралдарыны харекет ақында исабат төртінші пұл ағымдары бесінші жеке капитал хақында бес формасы енді жаңа редакциядағы байланысты үшінші tikori qurallarni хақындағы haqidagi isobat formasi тоқтатылып qolindi значит bu forma to'ltirilmaytin bo'ldi endi tikor qurаllar haqiнdagi біз біz ә, бухгалтериялық bалансdan oladigan болдық значит ә, ә, енді бұл саатlai har bir қожалық жүргізуші субъект өзі белгіленген muddatlarda белгіленген тәртіпте жоғары тұрушы тапсырулары шарт финансық исабаттың исабат дәуірі болы значит бұл календар жылға түзіледі бұл бірінші январдан отыз бірінші декабрге шейі болған календар жыл деп белгіленген жаңадан шөлкеестірілген юридикалық тарифтер үшін олар юридикалық тәреп құқығына ие болған сәнеден бастап юридикалық тәреп болып есаптанбайтұғын субъектілер үшін болса олар тиісті мемлекеттік ұйымдарда тізімге алынған сәнеден бастап сол жылдың отыз бірінші декабріне шеген болған дәуір бірінші есабат жылы деп есаплануы белгіленген егер де юридикалық тареп ағымдағы жылдың бірінші октябрінен кейін тізімге алынған болса оның үшін бірінші есабат жылы кейінгі жылдың отыз бірінші декабрінде тәмамданады тізімнен өтуге яки юридикалық тарап құқығын қолға кірткенге шегемге әмелге асырылған қожалық операциялар хақындағы ma'lumotlar оның бірінші жылдағы isobatina kiritiladi isob malumotlarы ma'lumotlarы бұндай тәртібі өле қарқананың өзі үшін зарур әм белгілі бір корхананың финанс қожалық жұмысын жұмысын анықлақтыру, әм һәм айрым жағдайда оған жүйті кіргізімен байланысты соның үшінде мазмұнын Пайдаланушыларға, пайдаланушыларға мүлкілер, финансылық жағдай пайда ham зиянлар жағдайы хақындағы мағлuматларды бақалауға һәм тәсір көрсетуге мүмкін болған қалеген фактілерді ашып беру лазым бұндай мағлұматлардың пайдаланушылар басшылар шөлкемдестірушілер қатнасушылар һәм корхананың меншік иелері болып есебалады қожалық жүргізуші субъект жұмысы мүлік жағдайы һәм финанс жағдайының тұрақтылық дәрежесі хақындағы есабаттың мазмұны капитал қойылмалары болған инвесторлардың үшін қызығушылық оятады финансылық есабат бұл өткен есабат дәуірі үшін кархананың жұмысларының нәтижелерін тиіслі тәрізде, тәрізде формалар формаларда ұсынылатын өзара байланыслы көрсеткіштер топыламы финанс есабатын дүзу ham таyярлау принцип бухгалтериялық хисап методларының тикарi бо'лып есабынады. hисбlanады исабаттың ахметі оның сенімділігі тол ұқылығы, өз вақытында болуы әпу айылылығы, тексеруге қолайылылығы, салыстыруға қолайылылығы, тежемділігі қатан белгіленген тәртіпте рәсмилестірілуі һәм жариялау қағидаларына әмел қылулары керек енді біз айтқанбыз бухгалтериялық исап мағлұматтарының пайдаланушылар екі түрге бөлінеді бұл ішкі хәм сыртқы пайдаланушылар болып есепланады бұл, бұл ішкі пайдаланушылар болса кархананың өзі мәсл жоғары тұрушы карханалар ән тағы басқалар болатын болса сыртқы ә, пайдаланушылар бұл банк салық һәм басқа да инвесторлар хәм тағы басқа болы ды себебі бұл исабат мағлұматтарынның жариялылығын тәминлеудң тәмілілі... зарурлігынң иар себебі bu сырттағы адамдар мәселен сол sол хақында бір bir ә, сол korxonaning экономикалық мүмкіншілігі хақында мағлұматтарға ие болу керек мәселен айтайық акционерлік жәмиятлер болатын болса сол корханада акциясының мәселен мұғдары суммасы мәее алынып жатқан дивидендлер хақында мағлұматқа ие болса келесі жылы мәселен сол сыртта жүрген адамдар мәселен сол корхананың акцияларын сатып алуға сол корханаға өзінің үлесін қосуға хәрекетеі мәселен сырт мемлекеттерде мәa сондай нелер бар мәселен hәр бір корханада мәсaлен акцияларын сатып алып мәеле жұмыс істеместен сол акциялардан алынған дәраматтардың есабінан өзінің тұрақты дәромад деректеріне ие болып отырыпды енді қожалық жүргізуші субъектінің үш диарғы өлшем бойынша квалификацияла бұл бірінші есабатқа кірілетғон мағлұматтардың көлеміне қарай екіншісі есабаттың түзілу мақсатыне қарай және үшіншісі есабаттың қамыалынн дәуірлері бойынша дәуірлері бойынша бухгалтериялық баланс жаңа біз айтып өттік значит жиалссааттың бірінші формасы бұл бухгалтерия балансы болып есептанады енді буххалтерия балансының айрым статьяларының принциптері төмендегі тұады пұл төлеу жолыменен сатып алынатұғын мүлктер сатып алу үшін жұмсалған хақиқи шығындар бойынша бақыланады бепұл алынған мүлкілер баланста есапқа алынған және базар бағасы бойынша сәулелендіріледі кеіі қожалық жүргізуші субъекттің өзінде таярланған мк олардың таярлау қаражеттерінің суммасы бойынша балансқа қабыл етіледі материалдық емес активтер бойынша амортизация есеплау қожалық жүргізу субъектінің финанс қожалық жұмысының нәтижелерін қандай болуына қарамастан әмелге асырылады тиқұралары һәм материалдық емес активтер баланста халық құны бойынша бақаланады малаан финанс исабатлар бұл омса консолидациялаин буалри исаатында o'зbеkiстon рrеспубликасы замының нызамына муақ халықаралық һәм милли стандарттарына муафық түзіледі қалған салаларға ә, әме сабақтарымызда толығырақ түсіндіріп беріп өтеміз